Қарашаның екінші бейсенбісі халықаралық сапа күні. Осыған орай техникалық реттеу мен метрология комитетінің солтүстік Қазақстан облысы бойынша департаменті арнайы жиын өткізді. Кездесуде өңіріміздегі шығарылатын өнім мен көрсетілетін қызметтің сапасын арттыру жолдары сөз болды. Тауар неғұрлым сапалы болса, соғұрлым өтімді, мұны жергілікті өндірушілер жақсы біледі. Бүгін бас қосқан олар әр өндірістік кәсіпорында менеджмент пен сапа жүйесін нығайту қажет дейді. Ал аталған көрсеткішке өңірдегі 2000 бизнес субъектісінің 148-і ғана ие. Дүниежүзілік сапа күні мұны кәсіпкерлерге тағы бір ескерте кететін жақсы бір мүмкіндік. Ежелгі дәстүр бойынша жыл сайын қараша айының екінші бейсенбі күні дүниежүзілік сапа күні атап өтіледі. Бұл күндері осы салада қызмет істейтін, жұмыс істейтін кәсіпорындарға осы біздің бірінші мақсатымыз осы саладағы, сапа саласындағы проблемаларды көтеріп, осы салада қызмет істеп жүрген кісілерге, адамдарға осындай құрмет көрсетіп. Тауарлардың сапасын тұтынушылардың құқығын қорғау департаменті жіті бақылауын алған. Жыл басынан өңірдегі зертханаларда түрлі бұйымдар мен өнімдерден 2800-ден артық сынама алынған. Оның 1951-і азық-түліктік тауарлар. Нәтижесінде бұл өнімдердің 67% сапасын былай қойғанда кедендік одақтың стандартына да сай келмеген. Выявляется эпидемический опасность. Тексеру нәтижесінде эпидемиялық қауіпті заттар анықталды. Бұл бойынша өндірушіге әкімшілік шара қолданылады. Тексеру жүргіземіз, кеңес береміз. Бұл бірінші кезекте өнімнің денсаулыққа нұқсан келтірмей, сапасының жақсара түсуіне сеп. Мамандар көрсететін қызметтерге қатысты тұтынушылардан келіп түскен шағымдар да қарастырылуда. Солтүстік қазақстандықтар әсіресе көтерме сауда мен тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы саласы, қоғамдық тамақтану, көлік және интернет байланыстарына көңілдері толмайтын көрінеді. Бұл ретте балалар тауарларына ерекше көңіл бөлініп отыр. Тексерілген 129 ойыншық сынамасының жартысынан көбінің құрамынан қауіпті заттар табылған. Ал қазақстандық тауар өндірушілердің тек сапалы өнім шығаруына ықпал ету мақсатында елімізде алтын сапа Қазақстанның үздік тауарысында байқаулар өткізіледі. Аталмыш байқаулар ұлттық бренд ретінде мәртебеге жетіп, сапа саласында беделді болып есептеледі. Бұл сайысқа қатысқан кәсіпорындар өздерінің мықты және осал жақтарын анықтайды. Сондай-ақ өздеріне жарнама жасап, тұтынушылардың көзіне түседі. Кейін стандарт және сапаны бақылау ұйымымен бірлесіп жұмыс жасайтын бір қатар кәсіпорындар марапатталды. Оның қатарында Тигран аяқ киімдері жеке кәсіпкерлігі де бар. Бізде қолөнер жұмыстары және аяқ киімдердің сапасы кеңес уақытынан бері белгілі. Ең бастысы табиғи жүн мен былғарыны қолданамыз. Сол себепті өніміміз сапалы. Адамдар біздің заттарды сенімді түрде сатып алады. Сондай-ақ біз барлық маусымға кепілдеме береміз. Айта кету қажет, биыл кезекті рет өтетін республикалық алтын сапа байқауына теріскейден 6 кәсіпкерлік қатысады. Тоғжан Ақмағамбетова, Қазыбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.